Сәлем баршаңызға. Бүгін біз жазда пісетін болгар бұрыштарынан голубцы тағамын тез әрі оңай дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге керек заттар: тұз, бұрыш, картоп, пияз, күріш және фарш, сонымен қатар болгар бұрыштары қажет. Алдымен суымызды отқа қойып қайнатып аламыз. Қайнаған судың үстіне картоптарымызды саламыз. Енді болгар бұрыштарын ішіне салатын салмамызды дайындаймыз. Ол үшін пиязды ұсақтап турап, фаршымызды саламыз, күріш, бұрыш, татымдары тұз салып, болгар бұрыштарын ішіне саламыз. Қайнап тұрған сорпаның үстіне пияз және дайын болған болгар бұрыштарын салып, татымдары тұз, бұрыш саламыз, паприка, яғни дәмдеуіштер саламыз. Сонымен қатар лавр жапырағын саламыз. 30-35 минутта дайын болатын біздің тез әрі оңай тағамыз голубцы дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Ас болсын!